Халықтың социалық тұрақтылығын тәмелеу бағдарында мамлекетімізде қатар норматив қолжетілер қабыл етіліп, әсіресе кем тәмеленген социалық жәрдемге мұқтаж болған халықтың қатламын тұрақжайлар мен тәмелеуді дауам еттіру бағдарында жаңа нызамшылық базасымен байланысы болған қатар ілажылар көрілмекте. Тек қана өткен жыл һәм осы жылдың басынан бері социалық қорғауға мұқтаж халықтың үй жайға болған талабын қанатландыру мақсатында президентіміз пармандары һәм қаралар тегарында қатар жеңілдіктер ынам етіліп жатыр. Орташа айлық дарамата жоғары болмаған бұқараларды мемлекет тарапынан мәнзірлік қолдау-қуаттауды дауам еттіру мақсаты көзделіп, осы жылы 24 июль күні Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің социалық қорғауға мұқтаж халықтың үй жай шарайтларын жақсылау бойынша қосымша ілажылар хақында қарары қабыл етілген еді. Қарарға көре 2022 жылы 1 августқа шейін тәжірибе ретінде социалық қорғауға мұқтаж пұқараларға ажыратылатын ипотека кредиттері бойынша жергілікті әкімдіктердің кепілдіктерін беруі һәм мүддеті өткеріп жіберілген қарыздарлықтарды қаплау тәртібі енгізілді. Соған көре қарармен социалық қорғауға мұқтаж халыққа ажыратылатын ипотека кредиттері бойынша жергілікті әкімдіктер тарапынан кепілдіктер беру тәртібі хақындағы уақытыншалық реже тасдиқланды. Режеге муапық кепілдік тізімдегі қарыз алушыларға банктер тарапынан ажыратылған ипотека кредиттері бойынша беріледі. Кепілдік әкімдіктер тарапынан халықпарвар комиссияларының ұнамлы жұмағы бар болған жағдайда ғана беріледі. Кепілдікті алу үшін қарыз алушы арза менен оған қосымша сипатында жеке идентификация номерін идентификация номері мағлұматлары һәмде шахсын тасдиқлау сюжетлерінің нұсқаларын Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесі, Валаят әкімдіктері һәм Ташкент қаласы әкімдіктеріне ұсынады. Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесі, Валаят әкімдіктері сөз заруратқа көре қарыз алушы һәмде оның шаңырақ азалары хақындағы басқа да мағлұматларды электрон үкімет системасы кеңселер аралық идентификациялау платформасы арқалы жауапкер мемлекеттік ұйымдар һәмде шөкімдердің қарайсыз сұрап алады. Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесі, Валаят әкімдіктері жүйет келіп түскен күннен кейінгі жұмыс күнінен кешіктірместен белгіленген хүжетлерді халықпарвар комиссиясына қарыз алушы һәм оның шаңырақ ағзаларының жеке идентификация номері мағлұматларды аймақлық мемлекеттік салық басқармасына жібереді. Салық басқармасы қарыз алушы һәм оның шаңырағы орташа айлық дарамалары хақындағы мағлұматларды халықпарвар комиссияға жібереді. Комиссия тарапынан тиісті жұмақ шығарылып, қарыз алушыны тізімге кіргізеді, ямаса кемшіліктер көрсетілген халда министрлер кеңесі валаят әкімдіктеріне қайтарады. Министрлер кеңесі валаят әкімдіктері кепілдік ажырату хақындағы қарар қабыл етілгеннен кейін қарардың көшірмесін қарыз алушыға жібереді. Қарыз алушы кепілдік беру хақындағы қарардың нұсқасын алғаннан кейін тиісті банк филиалына ұсынады. Банк филиалы кредит шартнамасының нұсқасы һәмде банк һәм қарыз алушы тарапынан үш нұсқада ұсынылған кепілдік шартнамасын жібереді. Елімізде түрлі мүлдет һәм халықлар өзара тыныштату ауызбіршілікте һәр бірінің өз дініне сыйынып жасауына ешқандай тосқынлық етілмейді һәм бұл да өз нәубетінде кең пейіл елімізде кеңінен қадірленеді. Міне бұл жөнелістегі іші алып барылып отырған уазипалар еліміз саясатының ажырамас бөлігі болып, бірінші нәубетте құждан еркінлігін тәмелеу һәмме уақыт басылы мәселе болып келген болса, парламентіміз тарапынан жақында құждан еркіндігі һәм діни шөлкемлер хақындағы Өзбекстан Республикасының заңы жаңа редакцияда ісілеп шығылды һәм қабыл етілді. Заң құждан еркіндігі шекараларын анық көрсетіп, бұқаралардың қалеген дінге сенуін болмаса ешқандай дінге сенбеуін тәмелдейді. Бүгін Өзбекстанда 136-тан артық мүлет өкілдері, этник топарлар, сонымен қатарда 16 діни конфессиялар өз қарекетлерін дауым етпекте. Бұл бойынша мемлекетіміздің бас идеологиясының тек ара принциптерді арнауы бекітілген болып, демек мүлеттер ара татулық, ділдер ара кеңпейілік принципі мемлекетіміз саясатының ең үстін бағдарларынан бірі болып есепланды. Міне өткен жылдар дауамында мемлекетімізде діни тарауда, ағартушылық тарауында бірқатар үлкен реформалар әмелге асырылып, құқық жүйелер қабыл етілген. Атап айтатын болсақ, ең дәсе 1998 жылы 1 май күні
Хуждан Еркин Хам Дениш Укмир Хахандава, Назам Нанхалу Итлива. Сонмин Хатарда, Айтуэт Мусах, мне был Таравда, Солдаурли, Бумкуни, мне Кшилюту, Узбекистан, Иргасов, Хметну, Юкис, Абсу, Шинч Сан Карар Бареда. Хам Бумкуни, Заман Талпар, Набат Халан Халда, Сонмин Хатарда, Мамникет Мезе, Бас, Ална Кула Масет Ленбра, Альбете, Демократия Алк, Хуймамикет Хурбу, Висафан Анкин, Альбете, Булднеж Нига, Халхара Кулинбе, Таналанган, Норма Хам Хайдаларга, Мэлин Замшлзун, Норма Ларнмуа Пластру, күн тәртібінде мәселе болған себепті үлкен тарихи хүжет қалып етілді. Міне жақын аралықта Бәршенің хабары бар, Ғалаба хабар құраларында жарланды. 699 салы нызаменен Хүждан Еркінлік хан Дениш Өкмір хақындағы нызамы жаңа редакцияда қалып етілді. Бұл нызамда өткен дәуір ішінде қалып еткен нызамлардан не өзгешелігі бар, қандай жеңілдіктер берілді, қандай мәселелерге анықтылық кіретілді деген сұрау болуы мүмкін. Тоқтап өтетін болсақ, демек һәр қилы ұйым һәм шүргіндер бұл нұзан текарында айрым терминлар бар еді. Бұны хар хилы талқылау, хар хилы түсінкер беру қалында бірден бір әмелет қалып еспеген түсінкеріміз бар еді. Міне ұсын нұзанда бұл жерге анықлықлар кіртілді. Ұсын нұзанда текарға түсінкер деген арнаулы статия кіртіліп, бұл жерде Өзбекстанда нұзамлардың бір хилы қолданылу қам, құқ қолау әмелетін тәртіпке салу мақсетінде, хар хилы түсінік пайда етпеу мақсетінде, сол дін тарауындағы айрым терминларға конкрет тоқтам берілді. Сонымен қатарда бұл жерде үлкен процесс басланды. Өткен дәуір ішінде со діни шөкімдерді мемлекеттік тізіміне өткеру, қайта тізіміне өткеру, ямаса оны сапластырумен байланысты бірқатар бюрократиялық тосқынлықтар бар еді. Міне осы тосқынлықтар анализден өткеріліп, бұл діни шөкімдерді мемлекеттік тізіміне өткеру системасы апойластырылды. Атап айтатын болсақ, бұл сол діни шөкімдердің орайлық мәкемелерін, сонымен қатарда діни білімдендіру мәкемелерін мемлекеттік тізіміне өткеру Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі тарапынан, басқа да жергілікті діни шөкімдер, бұл біздің халықтың тілінде айтатын болсақ, мешіттерді мемлекеттік тізіміне өткеру, әлбетте бұл аймақтық әділдік ұйымдар тарапынан әмелге асырылатынын белгілеп қойылды. Бұл алдын егер тоқталатын болсақ, сол діни шөкімді мемлекеттік тізіміне өткеру үшін ең кемінде Өзбекстан Республикасының 100 пұқарасының басламасы инабатқа алынатын еді. Міне осы көрсеткіштер қысқартылды. Енді бұнан бағына бұл нұзам талабы бойынша 50 пұқараның басламасы жеткілікті болып есептеледі. Сонымен қатарда мемлекеттік тізімге өткеру үшін талап етілетін айрым құжаттар қысқартылмақта. Алдын мәселен жүйеде бюрократиялық нормалар бар еді. Атап айтатын болсақ, сол халықтың дінге мінәсәбетін инабатқа алу мақсатында өзін-өзін басқару ұйымларының халықтың дінге мінәсәбетін инабатқа алған халда олардың разылық хаттары талап етілетін еді. Міне осы құжатты бұдан бағына тізімге өткеруші ұйым, яғни әділдік ұйымы талап етілуі бекар етілді. Бұдан басқа нызам талаптары бойынша жаңадан қалып етілген діни шөкімді мемлекеттік тізімге өткеру мүддеті алдыңғы нызам талабы бойынша 3 ай деп белгіленген еді. 3 ай ішінде тізімге өткеруші ұйым осы ұсынылған құжаттарды тізімге өткеру хақында қарар қабыл ету керек, яғни одан бас тарту хақында қарар қабыл ету керек еді. Енді бұл нормада тәртіпке салынып 3 айдан 1 айға қысқартылды. Сонымен қатарда міне бүгінгі күні инсан факторын кемету мақсатында діни шөкімдерді мемлекеттік тізімге өткеру системасы онлайн системаға өткерілді. Демек бұл жерде электрон формада сол мемлекеттік тізімге өткеру мәселесі күн тәртібінен қойылды. Нызамда пұқарлардың құқықларын жүзеге шығару һәм жәмиетте тыныштатулықты тәмилеуге, пұқарлардың мұнасып өмір кешілуіне шарайт жаратуға мемлекет кепіл екендігі айрықша белгіленіп өтілген. Осы нызам талаптары бойынша діни шөкімді мемлекеттік тізімге өткеруді бас тартудың анық тикарлары һәм өлшемлері белгілеп берілді. Мәселен, қандай уақытта бұл шөкім мемлекеттік тізімге өткерілмейді. Егер де осы діни шөкімнің уставтағы мақсатқа мозипалары мемлекетіміздің конституциялық түзіміне қарсы қаратылған болса, оның аймақтық бүтінлігіне қауіп салатын болса, халықта мілі ұрыс үгіт насихаттауға қаратылған этник сондай бір өшпенділікті пайда ететін әрекеттерді өзіне сәйлендірген болатын болса, ямаса ұсынып отырған хүжеттер Өзбекстан Республикасының реформаларына яки әрекеттегі нызамшылық хүжеттер талаптарына қайшы келетін болса, сонымен қатар ұсынылған хүжеттерде атайлап сол жалған мағлұматтарды өзіне сәйлендірген мағлұматтар болатын болса, һәм және бірқатар категориялар берген сот талаптары бойынша
діни шіркемді мемлекеттік тізіміне өткеруден бас тартудың тикары белгіленді. Сонымен қатарда міне айрым заңдарда, алдыңғы заңдарда сол діни шіркемдерді сапластырудың механизмі конкретлестірілмеген еді. Қайсы ұйым тарапынан сапластыру, міне бүгінгі күнде сол таза заң талаптары бойынша, демек діни шіркемнің іскерлігін уақытыншалық тоқтату, ямаса оны тоқтату мәселесі тек қана бірден бір орынға берілді, яғни сот ұйымы тарапынан, демек сол діни шіркемнің іскері тоқтатылады. Бұл қайсы ұйымдар тарапынан бастама көтерілетін болсақ, әлбетте сол діни шіркемді мемлекеттік тізімде өткеруші ұйым, яғни әділік ұйымы, ямаса прокуратура ұйымдар тарапынан, егер діни шіркемнің әрекетлерінде заңсыз әрекеттері анықталатын болса, оған белгіленген мүддет белгіленіп, яғни 6 ай мүддет белгіленіп, ұсыныс кіргізіледі. Егер осы 6 ай ішінде діни шіркем өзінің іскерлігін әрекеттегі заңсыз әрекеттерден мауқыластырмайтын халаттар алатын болса, демек жоғарыда атап өтілген ұйымдар тарапынан тиісті тәртіпте сотқа ұсыныстар кіргізіліп, бұл ұйымның іскері тоқтатылу механизмі конкретлестірілді. Соны айрықша атап өту мүмкін, заңда сондай бір айрықша үлкен бір жаңа бір жаңалық пайда болды. Егер де діни шіркем өзінің заңды құқықтары мен еркіндіктері бұзылған, ямаса заңды мәртебесі бұзылған деп табатын болып сотқа егер арыз қатын болса, оның кірткен арызасы, яғни бұл мемлекеттік баждан азат етілетіні заң шеңберінде белгілеп қойылды. Нызамның арнаулы статияларында діни шіркемді тізімге өткеру талаптары, сондай-ақ нызамға қайшы келетін әрекеттер үшін жауапкершілік санкциялары да белгіленіп өтілген. Нызамға көрі діни шіркемлер әділік органлар тарапынан тізімге өткеріледі. Яғни діни шіркемді шіркеулестіру бойынша жиналысы өткізілген күннен 6 ай ішінде оны тізімге өткеру хақындағы электронды мұрағат тізімге өткерушіге жіберіледі. Орайлық басқару органының тізімге өткеру хақындағы электронды мұрағатына төмендегі құжаттардың электронды көшірме нұсқалары қосымша етіледі. Шіркеулестіру жиналысын орайлық басқару органы шіркеулестіру оның уставын тасдиқтау һәм басқару органларын сайлау хақындағы мәліметтерді өз ішіне алған қарары, сондай-ақ орайлық басқару органының мемлекеттік тілдегі уставы, жайласқан жерінен діни шіркемнің пошта мәнзілі сипатына пайдалануы, пайдалану үшін мөлшерлеген көшпес мүлікке иелік ету яки оның пайдалану құқығын тасдиқтаушы құжат. Орайлық басқару органының шіркеулестірушілері һәм оның басшы органы ағзалары хақындағы құжаттары, орайлық басқару органының басшысына діни профессионал мәліметке ие екенлігін тасдиқтаушы құжат нұсқасы талап етіледі, сондай-ақ уәкілетті органдардың жұмағы. Заңға қарсы діни іскерлікпен шұғылдану, діни шіркемелер басшыларының осы шіркемелер ұстанымын тізімге өткеруден бас тартуы, діндарлар һәм діни шіркемелер ағзалары тарапынан балалар һәм өспірімдердің арнаулы жиналыстары, сондай-ақ діни тәрбиеге байланысты болмаған мінет, әдебиет һәм басқа түрдегі дөңгелектер һәм топарларды шіркеулестіру һәм өткеру, сондай-ақ бір конфессияға тиісілі діндарларды басқасына кіртуге қаратылған іс-қарекеттер һәм басқа миссионерлік іскерлікпен шұғылдану үшін базалық есаптау мұдарының 50 есесінен 100 есесіне шекем болған мұдарда жәрима салуға, яки 15 суткаға шекем мүддетте хакімшілік қамаққа алуға себеп болуы көрсетілген. Тұрмыста халықтың мемлекеттік қызметтерден пайдалану мүмкіншілігіне ие болуы олар үшін көптеген имканиятлардан пайдалану мүмкіншілігін берді. Жақында Өзбекстан Республикасы президентінің мемлекеттік қызметтер көрсету инфрақұрылымын жетілдіру һәм халықты мемлекеттік қызметтерден пайдалану имканиятларын кеңейтіру ләжләр хақындағы парманы қабыл етілген еді. Парманға мұвафық халықтың мемлекеттік қызметтерден пайдалану имканиятлары һәр тәрбиеме кеңейтілмекте. Бүгінгі күнде халқымызға әртүрлі қызметтерді көрсетуде мемлекеттік қызметтер орайы һәм бірден-бір интерактив мемлекеттік қызметтер порталының іске түсірілуі бұл халқымызға барлық мәселелерін бір есіктен шешу һәм әурегершіліктің алдын алуға қаратылған ең жақсы системалардың бірі болып табылады. Әсіресе сол эксперттердің пікірінше Өзбекстан Республикасы президентінің сол ахметке ие болған жойбарларының, яғни сол президент бастамасына тикар әмелге асырған жойбарлардың ең ахметлерінен бірі бұл мемлекеттік қызметтер орайларының іске түсірілуі екендігі атап өтілді.
Міне жақында ғана Өзбекстан Республикасы президентінің парманы қабыл етілді. Бұл мемлекетімізге мемлекеттік қызметтер көрсетуде және де қолай мүмкіндіктерді жарату. Яғни бұл инфраструктураны және де жетілдіру. Һәм де мемлекеттік қызметтерден пайдалануда халқымызға қолай мүмкіндіктерді жарату мақсатында бірқатар таза нормалар кіргізілді. Атап айтқанымызда 2021 жыл 1 ноябрь санесінен бастап социалдық қорғау бірден-бір реестріне кіргізілген шахсларға, һәм де бірінші һәм екінші топар майыпылығы болған шахслар үшін бірден-бір интерактив мемлекеттік қызметтер порталы, һәм мемлекеттік қызметтер орайларына қызмет көрсетілген уақытта, сол көрсетілетін қызметтер үшін төлене тұғын мемлекеттік бажы, жиымлар һәм басқа барлық төлемлердің 50% мұғдарында шегірмелер қолланылаты олығы белгіленді. Бұл шегірмелер қолану, егер де шахс іспермелік субъекті болып, ямаса юридикалық шахстың уәкілі сыпатында қатынасып отырған болса қолланылмайды, басқа жағдайларда қолланылады. Соныменен бір қатарда мемлекеттік қызметтер орайы, лицензия мәлімдеме порталы һәм де бірден-бір интерактив мемлекеттік қызметтер порталынан пайдаланған уақытта сол көрсетілген мүддеттен мысалы қызмет көрсету үшін неше күн көрсетілген болса, сол көрсетілген мүддеттен 3 жұмыс күнінен кешіктіретін болса, бұл қызметтерді көрсету, демек бұқараларымызға олардың төлеген мемлекеттік бажылары, жиымлары һәм басқа төлемлерінің 50% бір жұмыс күні ішінде қайтарып беріледі. Һәм кейінгі рет көрсетілетін мемлекеттік қызметтер бейпұл тәрізде әмерге асырылады. Соныменен бір қатарда 2022 жыл 1 январдан бастап 8 түрдегі мемлекеттік қызметтер үшін төлем мөлшерлері қысқартылатын болуға атап өтілген. Парманменен 2021 жыл 1 декабр санесінен бастап шетелде жасайтын Өзбекстан Республикасы пұқаралары, шетелді физикалық һәм юридикалық шахслар һәм пұқаралығы болмаған шахсларға электрон салы ымза кілті сертификатларын Өзбекстан Республикасының консулдық мекемелері һәм де дипломатиялық уәкілханаларында алу арқылы оларға электрон түрде мемлекеттік қызметтер көрсетілетін хақындағы тәртіп енгізілді. Соныменен бір қатарда Өзбекстан Республикасына тұрақлы жасамайтын шетел пұқаралары һәм пұқаралығы болмаған шахстар өздерінің жеке идентификация номерлерін район, қала, миграция һәм пұқаралықты рәсімдестіру орайлары һәм мемлекеттік қызметтер орайлары арқылы әмерге асыруы мүмкін болған қағидада кіргізілді. Парламент және бір ахметлі өзгеріс, яғни 2022 жыл 1 январдан бастап Өзбекстан Республикасында тұрақлы жасайтын шетел пұқаралары, Өзбекстан Республикалық пұқаралары һәм пұқаралығы болмаған шахсларға, демек, идентификация ID карталарын беру һәм де оларды рәсімдестіру мемлекеттік қызметтер орайлары арқылы әмерге асырылатын хақындағы нормада кіргізілді. Бұдан тысқары мемлекеттік қызметтер орайы һәм бірден-бір интерактив мемлекеттік қызметтер порталы арқылы 87 түрдегі мемлекеттік қызметтер басқыш-басқыш енгізілді. Һәм де 59 түрдегі мемлекеттік қызметтер 2022 жыл 1 январдан бастап олардың көрсету мүддеттері қысқартылатын хақындағы нормаларда кіргізілді. Көрсетуіміз арқалы сіздердің ұтыбарыңызға жеткерген жан зам норматив құжетлер ұнсан құқыларын тәмелеуде әхметлі болып, оның ұғырлануын тәмелеу бағдарында да зәрур ләжзар көрлетті деп сенгіміз келеді. Аман болып.